Биыл Қазақстанның халық суретшісі Шоқан Уәлиханов атындағы мемлекеттік сыйлықтың иегері Әбілхан Қастеевтің туғанына 110 жыл. Осы мерейтой аясында суретшінің туып өскен өлкесі Жаркент өңірінде тума талант мұрасы атты республикалық ғылыми-тәжірибелік конференция ұйымдастырылды. Қастеев Қазақтан шыққан ең алғашқы кәсіби суретші. Жастайынан қой бағып, қара жұмысқа ерте араласқан талант иесі суретші ретінде алғаш Түрксіб темір жолында жүргенде таныла бастады. Рухани басқосуда қоғам және мемлекет қайраткерлері, суретшілер және басқа да өнер саласының өкілдері Әбілхан Қастеевтің шығармашылығы мен өміріне тоқталды. Сегіз қырлы бір сырлы суретшінің көпшілік біле бермейтін басқа да қырлары әңгімеге арқау болды. Достарымен, әріптестерімен барып әңгімелесе, біраз кішкене кеңірек демалған кезде сол арада да аға бір уақыт тауып, өзінің мольбертін алып, сыртқа шығып кетіп, тынымсыз еңбек еткенді қалайтын жағы өте еңбекқор адам. Қалыптан тыс еңбекқор деген болар.